Сәлеметсіңдер, балалар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жер бағдарларын анықтау, компаспен жүру тәсілдерін меңгеру. Сабақтың мақсаты – студенттерге жергілікті жерде картасыз кең тараған тәсілдермен бағдарлануды және өзінің тұрған жерін көкжиек бойынша анықтауды үйрету. Компаспен жұмыс істеп азимутты анықтауды үйрету. Аспан денелеріне қарап бағдарлануды үйрету. Күтілетін нәтиже – өз бетімен және бөлімшемен жұмыс істей отырып, жергілікті жерде картасыз бағдарлану тақырыбында жан-жақты түсінік алып, жергілікті жерде картасыз бағдарлануды үйренеді. Жергілікті жерде топографиялық картаны пайдаланып және онсыз да бағдарлануға болады. Аспан денелеріне қарап бағдарлану, күнге қарап бағдарлану, сағатпен күнге қарап бағдарлану, айға қарап бағдарлану, жұлдыздарға қарап бағдарлану. Жергілікті жерде бағдарлану, яғни бұл көкжиек тұстарына қарай бағыт табу. Солтүстік, оңтүстік, батыс, шығыс айналадағы жергілікті заттар қатынасында бедер пішінінде өз тұрған орнын анықтау. Қозғалысты керекті бағыт табу және осы бағытты жолда ұстанып жүру. Бағдар деп жақсы айқындалатын жергілікті заттар мен бедер элементтері қатынасында өз тұрған орнын анықтап, қозғалыс бағыты және нысаналар мен объектілердің орындарының көрсетілуін айтамыз. Бағдардың жергілікті жерде көзге бірден түсуі үшін бағдар маңында орналасқан басқа элементтердің пішінінен ерекше айқындалып тұруы тиіс. Жергілікті жерді зерделеу және есте сақтау өз маңайына 3-4 ерекше көзге түсерлік бағдарларды іріктеп алудан бастайды. Бағдарлау дегеніміз көкжиек тұстарын, бақылаушының өзінің тұрған орнын және жүру бағытын анықтау. Бұрыннан жақсы таныс жерде компас пен картаның көмегінсіз-ақ ойланбастан үйреншікті дағды бойынша жүре бересің. Ал бейтаныс жерде өзіңе қажетті бағытты тауып жүру оңай емес. Ол үшін алдымен түрлі әдістерді қолданып немесе картаны пайдаланып арқылы бағдарлап алуға тура келеді. Бейтаныс жерде бағдарлау үшін ең алдымен көкжиек тұстарын табу керек. Содан кейін барып өзіңнің тұрған жеріңді анықтайсың. Көкжиектің тұстарын күнге, темірқазық жұлдызына және жергілікті белгілерге қарап анықтау тәсілдері сендерге белгілі. Дәл бағдарлау үшін компасты қалай пайдалануға болатынын білесіңдер. Көкжиектің негізгі және аралық тұстары бағытты тек тұспалды қана білдіре алады. Ал компастың көмегімен жүретін жолды дәлме-дәл анықтауға болады. Ол үшін компас пен азимутты өлшейді. Азимут, арабша ас-самут жол деп белгілі бір затқа қарай жүргізілген бағыт пен солтүстік бағыттың арасындағы бұрышты айтады. Азимут компастың магнит тілінің солтүстік басының сағат тілінің айналу бағыты бойынша 0 градустан 360 градусқа дейін есептелінеді. Толық шеңбер 360 градустан тұрады. Соған сәйкес компастың циферблаты 360 градусқа бөлінген. 0 градус солтүстік, 90 градус шығыс, 180 градус оңтүстік, 270 градус батыс бағытқа сәйкес келеді. Карта бойынша немесе жер бетіндегі азимутты табу үшін компасты дәлелдеп қойғаннан кейін алынған нүктеге қарай жүргізілген бағыты циферблаттың қай градусына тура келетінін байқаймыз. Азимут әрпімен белгіленеді де жанына градус мөлшері қойылады. Азимут бойынша жол тауып жүру. Қараңғы түнде қалың тұман, ақ түктек боранда, сондай орман ішінде немесе тұлдыры жоқ жазық жерде жол тауып жүру қашанда қиын. Мұндай жағдайда алдын ала тағайындалған деректер бойынша бағдарды компаспен белгілейді де жүрген қашықтықты өлшеп отырады. Бұлай жол тауып жүруді азимут бойынша жүру дейді. Азимут бойынша жүру үшін қажетті деректер картадан алынады. Мұндағы алға қойылатын шарт жергілікті жерде қажетті бағытты таба білу, компастың көмегімен сол бағыттың айнымай жүріп отыру, соның нәтижесінде белгіленген жерде тура шығу. Бұл әдісте жол жүруші бір бағдардан екінші бағдарға дейін жетіп отырады. Қажетті деректер қолдан сызып алынған жол сызба нұсқасына белгіленеді. Есептеп жатпау үшін бағдарлардың метр есебімен көрсетілген арақашықтығын қос қадам есебіне айналдырып алған жөн. Компасты тегіс жерге қойып, компастың стрелкасы тоқтағанша күту керек. Компастың стрелкасы мен көкжиектің солтүстік түсімін сәйкестендіру. Айналадағы заттарға компасты бағыттау, азимуттық анықтау немесе азимут бағытын анықтау. Көкжиек тұсы жергілікті. Көкжиек тұсы жергілікті жерде компас, аспан шырақтары және жергілікті белгілер бойынша анықталады.
Әрекет принципі магниттелген меңзердің солтүстік оңтүстік магниттік меридианын бойлап орналасу қажетіне негізделген компас бойынша көкжиек тұстарын анықтау үшін әуелі қарауылды Лиманың нөлдік бөлінісіне үйлестіру қажет. Одан соң компасты бағдарлау керек. Бұл үшін компасты көлденең жағдайға бекітіп, меңзерді босату керек. Компасты бұрып, магнитті меңзердің солтүстік ұшы Лиманың нөлдік бөлінісіне қарама-қарсы болып шығатындай жасау қажет. Компастың бағдарланған жағдайында меңзердің Лиманың нөлдік бөлінісіне бағыттау солтүстік бағыттау болады. Осыдан соң ойықша мен қарауыл арқылы дәлдеп жергілікті затты байқайды. Бұдан соң ол солтүстіктегі көрсетуге пайдаланылады. Солтүстік бағытты білгеннен кейін көкжиектің басқа тұстарын анықтау оңай. Сұрақтар мен тапсырмалар. Бірінші, бағдарлану терминіне түсінік беріңдер. Екінші, көкжиек тұстарын анықтау тәсілдерін айтыңдар. Үшінші, карта компас пайда болу қысқаша тарихы жазыңдар. Төртінші, жергілікті жер бағдарларын ата. Үй тапсырмасы. Көкжиек түсін күндіз және түнде анықтаудың қандай тәсілдері бар екенін анықтап жазыңдар.